ойландықта, толғандықта. Біз бірін-бірі толықтап шабыт шалқарына жетелей жөнелетін. Өңкей тұлғалы әндердің әлдеймен жанымызға өрлік жалауын тіккендей. Биіктен құйғытып тереңден шымырлатқан әр бір ән мелодиясының құшағында ләззатты бір күй кешудеміз. Дәл осы сәтте біз телекамерамыздың көзін сазгердің жанұясына бұрып, оның тұрмыс тіршілігіне тіпті де ішкерлей үңіле түстік. Ең әуелі бізді сүйкімді екі қызының анасы, өршіл әндерінің куәсі, қастердің жары Нүриман жылы жүзбен қарсы алып есендік білдірді. Одан ары қарай әлем жәлемсіз қоңырқай үйдің шырайын ашып жарасын тапқан, қоңыр пианино мен қоңыр домбыра қастер әндерін қиялыңмен тоғыстырып, еріксіз ғылға бастырса, шағын ғана кітап сөресі әлсін-әлсін назарыңызды бөле береді. Күн сиыр түс болып қалыпты. Шуағын немірене төгетін алтын күн үй ішіне жылы мерейін толып түсіре қойған жоқ. Бір ғажабы, терезеден мұнартып көрінген боғданың қарлы шоқысы адастырмас арман биігіндей асқақ көрінеді екен. Мүмкін сазгердің қыран шабыты сол биікке қонақтап, қанатын сол биікке жанитын да шығар. Қастері біраз әңгімеден кейін терезеге қарап сәл ойға шомып отырды да, енді ғана тамызған темекісін өшіре салып, пианиноға қол артты.